Мемлекет басшысы инвестициялық ынтымақтастық және экономиканың түрлі салаларындағы бірлескен жобаларды іске асыру мәселелеріне тоқталды. Атап айтқанда, тәуелсіздік алғаннан бері елімізде Түркия 3 миллиард ақш долларынан астам инвестиция құйған және бүгінде Қазақстанда түрік капиталының қатысуымен 2000-ға жуық кәсіпорын жұмыс істеп отырғанын атап өтті. Кездесу барысында мемлекет басшысы Қазақстанның экономикалық артықшылықтарына және елімізде бизнес жүргізу үшін жасалған қолайлы жағдайларға назар аударды. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасы президенті жанындағы шетелдік инвесторлар кеңесімен Қазақ инвест компаниясының жұмысы және инвесторлар үшін қарастырылған түрлі жеңілдіктер жөнінде айтып берді. Сонымен қатар Қазақстан президенті еліміздің көлік транзит әлеуетінің мүмкіндіктеріне жан-жақты тоқталды. Мультимодальды жүк тасымалын белсенді дамытуда. Еліміз арқылы 5 темір жол және 6 халықаралық автомобиль жол өтеді. Транскаспий мультимодальды жүк тасымалын дамыту үшін көп жұмыс атқарылуда. Ақтау портын жаңғыртып, оның мүмкіндіктерін кеңейттік, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Мемлекет басшысы Қазақстандағы өнеркәсіп кәсіпорындарын жекешелендіру үдерісіне және агроөнеркәсіп кешеніндегі инвестициялық жобаларды іске асыруға шетелдік инвесторлардың қатысу мүмкіндігі бар екенін де атап өтті. Сонымен қатар Қазақстан президенті түрік бизнесмендері Назарбаев университеті мен инновациялық технологиялар паркі базасында құрылған инновациялық кластердің жұмысына атсалысып, туристік саладағы бірлескен жобаларды жүзеге асыру мүмкіндіктерін қарастыруға шақырды. Экспо 2017 көрмесінің базасында Астана халықаралық қаржы орталығы жұмыс істей бастады. Бұл орталық Нью-Йорк, Сингапур, Лондон және Дубай қаласындағы қаржы орталықтарының үздік моделі негізінде жұмыс жүргізеді. Оның құқықтық мәртебесі конституциялық заңмен бекітіліп, жұмыс тілі ағылшын тілі. Бұл өңірдегі қызметі ағылшын құқығына негізделген бірден бір орталық, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Мемлекет басшысы Астана халықаралық қаржы орталығының негізгі артықшылықтары жөнінде айтып, бұл орталықтың жұмысына қатысушылар үшін арнайы салық, валюта, виза және еңбек режимдері енгізілгенін атап өтті. Соңында Қазақстан президенті екі ел бизнесмендерін бүгінгі жасалып отырған мүмкіндіктің бәрін пайдалана отырып, мемлекет аралық байланыстарды дамыту және нығайту ісіне белсенді атсалысуға шақырды. Рабиға Бақытжанқызы, Қабылбек Қаюпов, Нар Ньюс.